Сәлеметсіздер, сіздермен бірге Нұрдәулет. Бүгін біз Эгвар, Бедварс емес, Эгварс өткізетін боламыз. Ол мод емес ешқандай. Ол әшейін кіріп ойнайтын. Майнкрафт Эгварс деп жазсаңыз да болады, Бедварс деп жазсаңыз да болады. Ол Бедварс десеңіздер, міне тұр. Қазір. Міне, астына түсесіздер. Ой, не болып кетті мынау? Қазір көрсетіп жіберейін. Мына астына түсесіздер, міне тұр. Эгварс. Осы тұр. Осыны басасыздар. И оны өткізіп аласыздар. Мен уже оны өткізіп алғам. Сол үшін осыны өткізіп аласыздар да, ойнауды басасыз. И ол кіреді. Бұл 100% дейді. И бүйтесіз да, міне. Мен бағана скин десеңіз, мынаны басасыз. Мынаны басасыз. Осыны басасыз да. Міне, мына жерден скин таңдайсыз. Мысалы, мен өзіме скин таңдап алайын. Мынау қалай болады екен? Ей, өз скинмен жүре беремін. Мына хатты бассаңыз, бұны білмедім. Міне, осындай заттары бар. Міне, осындай. Мына плейді бассаңыздар ойнайды. Міне. Короче, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Тоқтай тұрыңдар. Бұл неге шықпай жатыр десеңіз, міне, бұл былай. Қазір өзінің уақыты ғой, сосын міне, бұл Эгварс деген енді жұмыртқа. Қай жерден сауат сондай аламыз десеңіздер, қазір бір адам тұрады, содан аласыздар. Міне, мына адам, мына адам. Үстінде осындай жазу болу керек. И ол адамды бір басасыздар, болды. Міне. Артынан келіп бассаңыздар, енді істемей қалуы мүмкін. Мечпен келіп артынан бассаңыздар, істемейді. Мечпен алдынан бассаңыздар ғана істейді. Міне. Уже басталып кетті ма? Қалай кетті? Жоқ, әлі басталған жоқ. Мына адамдар әшейін. Бұны бассаңыздар, бұны шығады. Так, осындай алтын жинайсыздар да, бұны дамытасыз. Бұл тез-тез шығарады, сосын тез-тез шығарады да. Короче, осылай болады. Мына ағаш жайдан жай тұрған жоқ. Ода біреулер білмейді, біреулер біледі. Мына жеріне сундук бір жеріне тығып қойсаңыздар болады. Мына бір нәрсе деп жазып жатыр. ПЖ не выходите. Короче, осымен видео аяқталды. Мен шығып кетпеңдер деп отыр. Давай, короче, сау болыңдар.